Тұрар Рысқұлов ауданында жылу мекемесінен 7 миллион теңге жымқырған бас есепшіге қатысты сот үкімі шықты. Құлан Энерго жылу кәсіпорнының бухгалтері 3 жыл бойы мекеме қаржысынан қалтасына басып келген. Есепші әйелдің әккі әрекеті прокурорлық тексеріс кезінде анықталды. 46 жастағы келіншек мекеме қаржысын өзінің жеке банк карталарына аударып келген. Ол қылмыстық әрекетін жасыру үшін жалған құжаттар жасайды. Мемлекет қаржысына түрлі тауар алынды деп төлем құжаттарын көрсеткен. Бірақ тексере келе 390 миллион теңге қаржылық қоры бар мекемеде ұрланған ақшаның орны білініп қалады. Артынша бас бухгалтерге сеніп тапсырылған бөтен мүлікті иемдену, алу, талан-таражға салу бабы бойынша іс қозғалады. Сот есепшіге 3 жыл мерзімге бас бостандығынан шектеу жазасын кесті. Оған 3 жыл мерзімге бас бостандығынан шектеу түріндегі коммерциялық және өзге де ұйымдарды 3 жыл мерзімге материалдық жауапты лауазымдарды атқару құқығынан айыру түріндегі жаза тағайындалған. Заңсыз аударылған 7 миллион теңге көлемінде ақша қаражаты мемлекетке толық көлемде қайтарылды.